жылдарында Сәтбаев қаласы дамыған үстіне дамый түсті. Бұл жолда әлбетте тұрғындардың сіңірген еңбегі орасан. Соңғы 30 жылда біздің өңірде мектептер, балабақшалар, аурухана, емханалар да заманауи үлгіде бой көтеріп, халықтың игілігіне жұмыс істей бастады. Құрметті телекөрермен, ақшам телеарнасының эфирінен ай сайын шығатын мәртебе бағдарламасының кезекті саны өз жұмысын бастайды. Бүгінгі кейіпкер қаланың қоғамдық, саяси және мәдени өміріне өзінді қолтаңбасын қалдырған Гүлсім Пазылқызы Есмұрзаева. Гүлсім Пазылқызы 1954 жылдың 1 наурызында Жезқазған кентінде кеншілер отбасында өмірге келген. Жергілікті жердегі нөмірі 7 қазақ орта мектебінің табалдырығын аттап, 10 сыныпқа дейін аталмыш білім ошағында білім алады. Бүгінгіде жетістікке жетіп, қаланың дамуы жолында еңбек етуіме мұғалімдерімнің еңбегі орасан болды дейді кейіпкер. Әр ұстазының есімін ерекше атап, мақтанышпен еске алады. Ұстаздарым туралы айтатын болсам, сол мектептің ең директоры болған Жұмыртбаева Кәкима деген кісі болды. Ол осы біздің Қазақстан Республикасына еңбек сіңген педагог. Көптеген осы мектептердің кейіннен Сәтбаев қаласына көшкеннен кейін осы қалада директор болды. Жалпы өте сондай жақсы ұстаз болған. Гүлсім Пазылқызы 4 тілді жетік меңгеріп, еркін сөйлейтін санаулы адамдардың бірегейі. Мектепте 10 сыныпта аяқтаған соң, Жезқазған педагогикалық институтының шет тілдері факультетіне оқуға қабылданады. Ол жерде неміс және ағылшын тілдері бойынша 5 жыл білім алып, алғаш еңбек жолын қаламыздағы нөмірі 25 орыс орта мектебінде ұстаздық етуден бастаған. Ал 80-ші жылдардың басында атқару комитетіне жасөспірімдер жөніндегі комиссияның хатшысы болып тағайындалады. Міне осы уақыттан бастап кейіпкердің қаламыздағы басқару органдарындағы қызметтік жолы басталған еді. Гүлсім Пазылқызы кеңес одағы уақытында да көп ұлтты мемлекетімізде, оның ішінде біздің қалада дінге, ұлтқа бөлінбей, дәл қазіргі уақыттағыдай бірлік туының астында бірге қызмет еткен күндерін сағынышпен еске алады. Енді 85 жылы сондай бір өте перестройка деген болды ғой, қайта құру деген, сондайдан өттік. Ол әрине ол кезде жаңағы біздің ішімдік туралы сондай указдар қабылданып, жарғылар қабылданып, солардың орындалу жөніндегі көптеген жұмыстар жасалды. Енді одан кейін 90-шы жылдардың содан кейін мен сол атқару органы дейміз, атқару комитеті, сол атқару комитетінде енді карьерлік жоғары өзім жаңағы жалпы бөлім деген болды, сол бөлімнің меңгерушісі болдым. Қазіргі кеңсе, канцелярия дейді ғой, мен сол жерде ол кездегі жаңағы сол бөлімге басшы болған уақытта, оны біздің ол кезде партия болды, сол партияның жаңағы бір бюросында мені бекітті. Ол кезде жаңағы сондай талаптар болатын, тіл білу керек, жалпы халықпен жұмыс істеу деген сияқты сондай карьерлік жаңағы мынандай деңгейлерден өттім. Ол жерде де біраз жұмыс істеп, одан кейін сол 95 жылы атқару комитеті әкімшілік администрация деген болды ғой, міне сондай формаға көштік. Қазіргі әкімдер ғой енді, бірақ ол кезде жаңағы әкімшілік басшысы болды, глава администрация дейміз. Ол кезде сол Владимир Николаевич Малышев деген кісі болды. Енді ол кісінің де бұл қалаға сіңірген еңбегі мол. Владимир Николаевич сол партияны басқарып, біздің өз қалалық партияның басшысы болды. Одан кейін осы атқару комитетіне келді. Сол 90-шы жылдары партия тарағаннан кейін сол кезде көптеген жаңағы өзгерістер болды. Жалпы басқару жүйесінде. Одан кейін сол енді 80-ші жылдары, 70-ші жылдардың аяғы, 80-ші жылдардың басында біздің бұл қалада халықтың құрамы орыстар көп болатын, қазақтар аздау болатын, басқа ұлттар. Енді әрине біздің еліміз көп ұлтты мемлекет. Енді бұл біздің таңдауымыз емес, біздің тағдырымыз әрине. Сондықтан да осы мен айтайын дегенім, кеңес одағы кезінде, жалпы сол кезеңдерде, мысалы ұлтаралық, дінаралық деген бір қақтығыстар болған емес. Барлығы да біздің жаңағы Қазақстанды халықтардың лабораториясы атанған. Сол уақытта жаңағы көптеген мысалы айтады ғой, Қызыл империя,
кеңес одағы кезінде сондай болды дегенде мен енді ондай қиындықтарды көргеніміз жоқ. Рас, шын мәнінде жаңағы сол кездегі басшылар ұлтына қарамастан, басқаға қарамастан, олар мынау жұмыс бабында кадрларды іріктеуде ұлтына, оның жұмысына, оның тәжірибесіне қарайтын тұғын. Сондықтан да мен осы біздің өзіміздің ұлтымыздың бір жаңағы несі құқығы бұзылды, я болмаса аяқ асты болды деп айта алмаймын. Сол кезде өзін жұмыста көрсете алғандар, олар карьерлық өсуді бастарынан өткерді. Мен сол жаңағы адамдардың өкілі ретінде мен оны ашық айта аламын. 1991 жылы тәуелсіздік алып егемен ел болған күннен бастап біздің елде көптеген өзгерістер орын ала бастады. Өңірлерде бірте-бірте әкімдік ұғымы пайда болып, оған басшы ретінде заң бойынша әкімдер қызметке келе бастады. Сәтпаев қаласындағы ең алғашқы әкім де Гүлсім Пазылқызының жадында. Ең бірінші сол 95 жылы әкімдік атқа ие болған біздің Төрегелден Серік Мәкенұлы. Ол кісі оның алдында да осы атқару комитетіне төраға болып жұмыс істеп кеткен. Енді мен айтайын дегенім сол осы мынау атқару комитетінде жұмыс істеп жүрген уақытымда маған өмірімдегі ұстазым да болған, мектепте де ұстазым болған Балдархан Әбдікәрім қызы туралы мен айтып кеткім келеді. Ол кісі осы қаланың құрметті азаматы, өте мықты педагог болған, физикадан сабақ беріп, қандай енді сондай керемет шәкірттері болды. Ол кісінің артынан осы атқару комитетінде 17-18 жыл бойы жұмыс істеді. Енді қазір ол кісі бар, қазір немерелерін бағып отыр. Сондай ұзақ жылдар жұмыс істеген бір өзімнің үлгі тұтар ұстазым, өмірдегі ұстазымды, жаңа мектептегі ұстазымды, ол кісіні мен өте құрмет тұтамын. Енді мінекей өзімізді қазір зейнеткерлікке жетсек те, өзіміздің ұстазымызды сол идеал ретінде, мысалы, мен өз басым өте сыйлаймын. Менің өмірдегі идеалдарым, мысалы, өзімнің ата-анам болатын болса, осы ұстаздарым, менің идеалдарым осы мінекей өзіміздің қасындағы жүрген жандар мысалы. Енді одан кейін 90-шы жылдары деп айтып кеттім. Енді 97 жылы біздің Жезқазған облысы тарады. Жезқазған облысы тарағаннан кейін, әрине, одан кейін біздің Сәтпаев қаласы бюджетсіз қалды. Міне сол уақыттарда мен жұмыс істедім, өте қиын уақыттар болды. Екі қаланы біріктіріп, бізді әкімшілік ретінде административное подчинение дейді, әкімшілік бағындыру бойынша біз Жезқазған қаласын қарадық. Соның салдарынан біздің қаламызда сол жылдары көптеген қызметтер жабылды, мектеп, білім ошақтары жабылды. Мынау біздің жаңағы ішкі істер бөлімі тарап кетті, кішігірім ғана адамға. Сондықтан да өзіңіз білесіздер, мынау сонда бір сол жылдары біздің Сәтпаев қаласы бюджетсіз болған жылдары өте қатты жаңағы бір жетімдердің күйін кешті деп айтуға болады. Енді біздің мынау қазіргі әкімдіктің ғимаратында болдық, сол ғимаратты мысалы түнде тастап кететін күзетші болған жоқ. Біздің соншалықты сол қиналғанымыз, мен сол кезде жалпы бөлімнің басшысымын, сонда жаңағы ұйымдастырдық. Өзіміз түнде қалып, оны кезекпенен сол ғимаратты құлатып алмау үшін, сол ғимаратты жоғалтып алмау үшін біз сол жерде мысалы өзіміз ешкім бізге олай деп айтқан жоқ, ешқандай ондай болған жоқ. Біз өзіміз күзетіп, өзіміз сол әйтеуір сол жерден қалай шығамыз деп, мынау ауланы тазарту, сол мектеп жаңағы біздің өзіміздің ғимаратты тазарту бәрі біздің өз мойнымызда болды. Ешкім қыңқ деген жоқ, өйткені оны түсінді адамдар. Сондықтан әйтеуір бір тығырықтан шығармыз деген бір өзімізде келешекке, болашаққа деген бір сенім болды. Қазақмыс корпорациясы қаламыздың атын республика төңірегінен бөлек әлемге әйгілі еткен алпауыт компания. Сәтпаевтық жезқазғандық жұртшылықтың басым бөлігі аталмыш кәсіпорында қызмет етіп, ел экономикасының қарыштап дамуы үшін зор үлестерін қосып келеді. Гүлсім Пазылқызы Қазақмыстың даму жолына қиын қыстау кезеңдерде ел еңсесін тіктеп кетуіне ықпал еткенін көзімен көрген жандардың бірі. Енді бұл жерде айта кету керек, әрине Қазақмыс корпорациясы өзі корпорация деп аталған жоқ, Жезқазған жаңағы комбинаты болды, бірақ олар енді біздің мынау әлеуметтік мәселелерді шешуге рас көмектесті. Мысалы, қалада жол салу сияқты сондай әлеуметтік мәселелерді шешу жүрді. Оны жаңағы біздегі көптеген балабақшалар солардың қарамағында болды. Міне сондықтан да енді бір осындай бір құрылым сақталды кейбір жерлерде. Содан кейін біздің қаламызға 99 жылы біздің бақытымызға деп айтуға болады, қаланың әкімі болып Қанат Сұлтанұлы Балмағанбетов тағайындалды. Міне сол 99 жылдан бастап біздің қаламызға шамалы дем
дем берді ол кісі. Өйткені ол кісі енді марқұм болып кетті, өкінішке орай. Сол кезде ол кісінің жаңағы табандылығы, мына еңбекқорлығы, сондай шаруашылықты басқару шеберлігінің арқасында біздің қаламыз жандана бастады. Бюджеті болмаса да ол кісі мынау корпорацияға шығып, көмек сұрап, мынау қаланы ұстауда енді бізге корпорация өте көп көмек берді. Ол кездегі басшылар да жаңағы сондай түсіністікпен қараған болу керек. Міне осы бюджетті қайтаруда біздің енді қаламыздың мынау депутаттары болсын, барлығы атсалысып осы бюджетті қайтару мәселесіне көп көңіл бөлді. Соның арқасында біздің енді 2003 жылдың декабрінде біз енді 97 жылы, 2003 жылы желтоқсан айында бізге президенттің әкімшілігінен хабар келді, қуанышты, сендерге 2004 жылдан бастап бюджеттеліңіз қайтарылады деген. Бұл бір үлкен қуаныш болды. Содан кейін бюджет қайтарылды. Сол бюджет қайтарылғаннан кейін Қанат Сұлтанұлы осы қаладағы жаңа тарап кеткен қызметтердің бәрін орнына келтіруге, жабылып қалған мекемелерді ашуға көптеген жұмыстар жасады. Енді ол ерен еңбек деп айтуға болады. Әрине, оның барлығы да кейде мысалы сол кездегі облыстағы басшыларға ұнаған жоқ. Әрине, ол қаланың бюджетін қайтып алған деген ол олар үшін соққы болды деп айтуға болады. Бірақ сол кездегі біздің жаңағы мынау мәжілісте отырған спикер болды, депутатымыз Көпеев Мұхамбет Жұманазарұлының еңбегі де орасан осы қаламыздың бюджетті қайтарылуына. Егер біздің Қанат Сұлтаны болмағанда кім білетін еді? Егер жаңағыдай ол бюджетті қайтаруға екінің бірінің қолына келмес деді. Істеді ғой басқа да мысалы әкімдер, бірақ олардың оған рухы жетпеді деуге де болады. Ал енді Қанат Сұлтанұлы қандай қиыншылық болса да, өзінің басына жаңағыдай осындай жұмыстан кетіп қалу қаупі төнсе де, міне осы қалаға сондай қатты еңбек сіңген деп айта аламын. Енді ол кісінің жұмыс туралы айтатын болсам, оны көп айтуға болады. Оның жаңағы мына қаладағы қоғамдық тәртіпті сақтау болсын, тағы мына қаланың тазалығы болсын, осының барлығында да ол өте жіті қарап, өзінің қарауында болды. Әрине, оның қарамағындағы біздің сол кездегі өзі әкімнің орынбасары, мықты орынбасарлар болды. Қаламыз өте мұнтаздай таза, өте жаңағы енді басқа адамдар келген уақытта бір сүйсінетіндей, сондай бір өзіміз сондай бір мақтанатын тұғымыз осы қаламызбен. Сондықтан да қазір әрине бюджетіміз бар. Осының барлығы да енді мынау қаламызды көркейтуге қаншама нысандар салынып жатыр. Қаламыз көркейіп келе жатыр, бірақ тазалық сақтауда әлі де әттеген-ай деген мысалы сондай жүйелер бар. Сондықтан да енді бұл жерде әрине сол саладағы жұмыс істейтіндердің ол енді біліктілігіне, шеберлігіне байланысты. Сондықтан қаламыздың патриоты болатын болса, жаңа осы қаланы көркейтуге бәрінің де шамасы жетеді. Тәуелсіздік алып, қала әкімдігінің жұмыстары ретке қойылғаннан кейін Гүлсім Пазылқызы әкімдікте аппарат басшысы лауазымына дейін көтеріледі. Бұл кезең мемлекеттік қызметкер туралы арнайы заңның қабылданған уақыты еді. Аталған қызмет түрін кейіпкеріміз 10 жылдай абыроймен атқара білді. Ол заң бойынша мемлекеттік қызметші деген бұрын болғанмен, партийно-советский работники дейді, осы партиялық кеңестік қызметкерлері болса да, қазір енді мысалы 2000 жылы ол кезде мынау мемлекеттік агенттік қызметінде Әлихан Байменов басшылық жасады. Енді осы мемлекеттік қызмет туралы заңның негізін қалаушы ретінде білемін ол кісіні. Өте сондай сауатты, сондай білімді, осы мемлекеттік қызметке еңбек сіңген жанның бірі сол Әлихан Байменов деп білемін. Одан кейін ол заңдар әрине жетілдірілді. Басқа да мысалы конкурстық бойынша жаңа жүйе қабылданды. Енді әрине мынау басқа елдермен салыстырған уақытта біздің осы мемлекеттік қызмет туралы заңымыз ертерек қабылданып, осы жаңағы салада бұл бір жүйеге келтірілді. Жемісті жұмыстарының нәтижесінде Гүлсім Пазылқызы қалалық әкімдіктегі аппарат басшысы қызметін Жезқазған қаласында жалғастырды. Ол жақта 1,5 жыл жұмыс істеп, зейнет жасына таянған шақта Сәтпаев қаласындағы мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне басшы болып тағайындалды. Жиналған мол тәжірибе мен қарымды жұмыстардың нәтижелерінің арқасында Гүлсім Пазылқызы зейнет жасына жеткеннен кейін де мемлекеттік қызметтен кеткенімен қаламыздың қоғамдық өміріне белсенді араласа берді. Оның дәлелі Сәтпаев қаласындағы білім бөліміндегі әдіскерлік қызметі еді. Діни экстремизм жөніндегі сұрақтармен айналыстым. Одан кейін өзін-өзі тану, сосын мектепке дейінгі мекемелердің жұмысына жетекшілік жасадым.
Одан кейін сол 2019 жылы біздің мынау Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы заңға өзгеріс еніп, барлық жерлерде, өңірде, мына республиканың барлық жерлерінде сайлау комиссиялары құрылды. Сол комиссиялар құрылғаннан кейін ұсыныс болып, осы комиссияның, Сәтбаев қалалық сайлау комиссиясының хатшысы ретінде мен жұмысқа қабылдандым. Біз енді мынау депутаттардың сайлау кезінде сайландық. Міне содан бері жаңағы президенттің сайлауын, мәжіліс сайлауларын өткіздік. Біздің қаламыз жалпы енді сайлауға жақсы қатысты деп ойлаймын. Әрине, қазіргі халықтың барлығы да бұрынғы кеңес одағыдай бір идеологияға бағынған халық емес, әркімнің өзінің ойы бар, әркімнің өзінің өмірге деген көзқарасы бар. Міне сонда да мен енді содан кейін қазір енді мінекей осы жұмыста жұмыс істеп жатырмыз. Біздің осы комиссияның төрағасы Геймухнина Андреевна екеуміз осы қалада қазір осы жұмыста қызмет жасап жатырмыз. Одан басқа қоғамдық жұмыстарға да араласамыз. Дін орталығының жанындағы ақпараттық насихат тобы бар. Сол насихат тобында мен көмектесіп жұмыс жасаймын. Енді мынау халықпен кездескен уақытта осы темада көптеген, әрине біздің қазір өзі қоғамымыз жаһандану кезінде әртүрлі қауіпті сондай бір кезеңдер бар ғой. Мысалы, мынау дінді айтамыз, біздің енді сондай рухани байлығымыз дін деген, біз соған бет бұрдық деп қуанамыз. Бірақ оның ішінде де алатыны бар, алмайтыны бар. Сондай кезеңдерде осындай түсіндіру жұмыстарын жасаймыз. Одан кейін қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы ретінде осы бір жылға жуық болды. Енді сондай жұмыс жасап жатырмыз. Енді қаламызда мынау қоғамдық келісім бойынша айтайын дегенім, бұл жерде енді бұрынғыдай көптеген, енді өзіміздің этно нелер бар ғой, құрылымдар бар, солар жұмыс істеп жатыр. Жалпы қалада тыныштық бар деп мен өзім ойлаймын. Кейіпкердің жүріп өткен жолы жастарға өнеге, емен жарқын дидарласу барысында біз Гүлсім Пазылқызынан қазіргі жастарға деген көзқарасы қандай екенін сұрадық. Енді мынау Сәтбаев қаласы әрине бұл өсіп келе жатқан қала, бірақ қаланың халқы сол жылдары енді мынау кеңес одағы кезінде, осы мынау тәуелсіздік алғанға дейінгі кездерінде бір 69-70 мың болатын. Қазір 70 мыңнан сәл асады халық. Енді әртүрлі, қазір өзіңіз білесіз, көші-қон мәселелері, үлкен қалаларға, облыс орталығына, біздің Астанаға көшу үрдістері жүріп жатыр ғой. Әрине, адамдардың көбісі өздерінің жағдайларын жақсартқысы келеді, үлкен мегаполисте тұрғысы келеді, балаларына жақсы жерде білім бергісі келеді. Жалпы енді мен өзім ойлаймын, біздің Сәтбаев қаласында өсу де бар, өркендеу де бар. Енді бұл қаланың келешегі жастар ғой. Сондықтан қазіргі жастарға менің көңілім толады. Өйткені жастар қазір өздерінің жағдайын жақсарту туралы, өздерінің өмірінің жақсы болғанын қалайды. Одан кейін соған ұмтылыстары бар. Міне осы салада әрине осы жастардың қолында келешек. Сондықтан да мен бұл қалада өзгерістер бар екенін барлығымыз көріп отырмыз. Тек қана бізге енді өзіміздің осы қаламызды жақсы көріп, оған патриот болып, жан ашып, бізге не бересің дегеннен гөрі біз не береміз деген сондай бағытта жұмыс істеуіміз керек деп ойлаймын. Қос ғасырдың куәсі Есмұрзаева Гүлсім Пазылқызы бүгінде аяулы жар, ардақты ана, асыл әже, адал жүріп адал тұруды, жұмысты абыроймен атқара білуді өмірлік миссиясы деп білген бүгінгі кейіпкердің жүріп өткен жолы жас буынға үлгі, әріптес болған жандар үшін, Сәтбаев қаласының жұртшылығы үшін зор мәртебе. Енді мен осы өзіміздің Сәтбаев халқын алдымыздағы келе жатқан ең үлкен мереке, мынау тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы мерекесімен құттықтаймын. Тәуелсіз ел болу үшін біздің азаматтарымыздың өресі биік болу керек, білімі жоғары болу керек. Білім дегенде енді ол мен бір академиялық білімді айтып отырғаным жоқ, жалпы. Енді осы өзіміздің республикамызды мақтан тұтып, сол республикамыздың көркеюіне
үлес қосып бәріміз осы бір жағадан жен шығарып, бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып дегендей өзіміз бірлікте болайық деп айтқым келеді өзіміздің халқымызға. Өмір бойы ізденіс үстінде жүруді, оқуды місе тұтып, кітапты жанынан тастамауды әдетіне айналдырған жаннан бағдарлама соңында жұмыстан тыс айналысатын сүйікті ісінде сұрадық. Қазір енді кітап оқу деген өте азайып кетті ғой. Дегенмен де мен кітап оқығанда қазіргі осы көбіне мен мотивациялық кітаптар деп айтады. Менің сол мотивациялық кітаптарын онша түсінбейді екенмін. Сондықтан қазір мен енді сол өзімнің бұрынғы оқыған классикалық шығармаларымды оқып жүрмін. Мен үшін идеалдың бірі осы біздің ұлы Абай. Абайдың әрбір сөзі, әрбір айтқан кеңесі ол деген қазіргі кезде де актуалды деп ойлаймын. Одан кейін мен енді мына шет тілдер маманы болғаннан кейін мен сол мысалы неміс болсын, ағылшын болсын, сол жазушылардың, классиктердің еңбектерін түпнұсқасында оқимын. Мысалы өзім жақын арада осы мынау Бруно Пиц деген жазушы бар, мынау Германияда, соның нақты Unterwürfen деген мынау қасқырлар ішіндегі жалаңаш адам деген сондай бір кітабы бар. Сол кітапты қайта-қайта оқып, сол кездегі мысалы біз айтамыз ғой, енді мына немістер басқыншылық жасады деп, бірақ сол неміс фашистерінің несінен өте қатты соққы алғандардың бірі өзінің неміс халқы. Солар туралы өте көп оқыдым мен. Өйткені менің әкем Ұлы Отан соғысына қатысқан, сондықтан жаңағы мынау сол кездегі соғыс мәселелеріне мен өте қатты көңіл бөліп, сонда солардың сол неміс жаңағы жазушыларының жазған, сол кездегі жазған мынау антифашистер ғой олар. Солардың жазған мынау шығармалар мен үшін әлі күнге дейін, мысалы мен оларды өте жақсы көріп, соны оқимын. Одан кейін мынау Шекспир сияқты сондай атақты әйгілі мынау ағылшындардың кітаптарын көп оқимын. Одан кейін қазіргі мынау не дейді ғой, мынау ақпарат тасқындаған заманда, мысалы кейбір ақпараттың рас па өтірік пе екенін білмейсің, әрқандай ел әртүрлі қылып береді ғой мысалы. Сондықтан мен мысалы бір жаңалық оқитын болсам, мынау орыстардың жаңағы прессасынан оқығандарымды или естігендерімді, мысалы мен жаңағы Вашингтон Пост сияқты, сондай жаңағы Sky News сияқты сондай бір деректерден өзім соны қараймын. Сол жаңағы ағылшын тіліндегі жаңалықтарды көп тыңдаймын, салыстырамын. Содан кейін барып мысалы әртүрлі айтылады. Мысалы бір ақпарат мысалы орыс прессасында былай айтылады, қазақ прессасында былай айтылады да, өздерінің жаңа негізгі дерек көзінде ол мүлде басқаша айтылады. Сондықтан да мен сондай жаңалықтарды қарағанда өзінің негізгі түпнұсқасын көргенді жақсы көремін.